Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгін менің бір оқырманым, оқырманының сұранысы бойынша 8-ші кластың 12-ші оқулықтың 12-ші бетіндегі 2-ші тапсырманы бірігіп бұл жерде жалпы қоршаған туралы әңгіме болмақ. 2-ші тапсырманы орындаймыз. Work in pairs, ask and answer the question. Қасымыздағы жұппен жұмыс жасай отырып, сұраққа жауап береміз. Енді бұл жерде, қасымыздағы жұппен жұмыс жасағасын жерде, әркімнің өзінің идеясы болады, әркімнің өзінің ойы болады. Міне сол сияқты, әркім өзі ойымен жауап береді. Яғни мен сіздерге арнайлап қысқаша жауап дайындап қойдым. Оның ішіндегі бастауыштарды, яғни басқа сөз таптарын өзгертуге болады, я? Сөздерді алып тастап, басқа сөз қоюға болады екен. Do you throw away or reuse plastic bags? Сіз қоқысты лақтырасыз ба, немесе қайта қолданасыз ба? Оның ішінде жаңа одноразовый пакет дейді ғой, plastic bags, міне соны. Кейбіреулері оны шыны керек қолданады, я? Қайта-қайта қолданады бір пакетті. Кейбіреулері лақтырып тастайды. Міне, сол кезде егер лақтырсаңыз да, қайта қолдансаңыз да, мен жиі жасаймын дейтін болсаңыз, yes, I often do it. Немесе, yes, I often throw away plastic bags. Немесе, бұл лақтырсақ, е, ал егер қайта қолдансақ, yes, I often reuse plastic bags деп осылай жауап беруге болады екен. Often-ның орын sometimes, usually деп ауыстыруға болады екен, е? Мезгіл істеулерін. Келесі екінші сұрақ. What do you in your school do with rubbish? Енді бұл жерде сіз қоқысты не істейсіз, және сіздің мектебіңіз не істейсіз. Мысалға, далаға лақтырып тастайсыз ба, арнайы жәшікке саласыз ба, міне. Жоп, we have a special bin in school's yard. We throw our rubbish there and the garbage truck collects once a week. Яғни біз арнайы жәшікке саламыз мектептің ауласындағы қоқысымызды, және арнайы мусор салатын, мусор дейтін машина келіп, аптасына бір рет алып тұрады. Үшінші сұрақ. How can you reduce waste in your home? Яғни сіз үйіңізде қалдық қалдырмауға қалай тырысасыз дейді. Мысалға, I try not to use plastic bottles because I know how it's affecting for our environment. Мен пластик, яғни баклашка қолданбауға тырысамын, себебі ол қоршаған ортаға қандай әсер тигізетінін білемін дейді. Сізді мысалға пластик bottles-ның орнына plastic bags, немесе тағы басқа осы қоршаған ортаға зиян тигізетін заттарды қоюға болады. Келесі төртінші сұрақ. What happens to rubbish in your area? Сіз тұрып жатқан аумақта, қоқысты не істейді, не істелініп жатыр, е? Some people aren't responsible and they throw their rubbish away anywhere. They don't know how they pollute our area. Кейбір адамдар жауапкершілігі жоқ, е? Сонымен олар әр жерге қоқысты кез келген жерге тастап кетеді. Олар біздің ауамызды қалай ластап жатқандарын білмейді деп өз ойымды жаздым. Сіздерде өз ойларыңызды жазуға болады. Кейбіреулер өртеп атады, е? What things are harmful to the environment in your area? Қандай сіз тұрып жатқан аумақта қандай қоршаған ортаға қандай зиян тиіп жатыр дейді, е? Қандай нәрселер, мысалға, кейбіреулері өртеп атады қоқысты, кейбіреулері жүріп өтіп кетіп батырып, жерге баклашканы лақтырып тастайды, жаңағыдай қоқысты әр жерге тастайды деген мағынада, иә. Міне, using plastic bags, bottles, polluting our river, burning the rubbish. Яғни, бұл жерде не деп жаздым? Пластиковый, яғни, одноразовый пакет дейміз ғой. Бір рет қолданатын пакетімізді қолдануы, және баклашканы қолдану,
сонымен қатар суды ластау, суға кез келген қоқысты лақтырып атады, иә, кейбір жерде тіпті машина жоуып атады, міне соны жазуға болады, иә, polluting our river, жалпылама жаздым бұл жерде өзенді ластау деп. Burning the rubbish, қоқысты өртеу, осының барлығы біздің атмосферамызға кері әсерін тигізеді екен. Міне осылай атап жазуға болады. Барлығы түсінікті деген ойдамын. Егер тағы да басқа жауап күтсеңіздер, міндетті түрде комментарияға жазыңыздар.